Саламатсыздар ма, құрметті оқушылар! Біз бүгін қисықсықты трапеция және оның ауданы анықталған интеграл тақырыбын қайталаудағы кезекті сабағымызды бастаймыз. Бүгінгі сабақта біз қисықсықты трапеция ауданын табуға есептер шығарамыз. Есептер шығармастан бұрын алған білімдерімізді еске түсіріп, өзімізді тексеру үшін келесі сөйлемдердің дұрыс немесе бұрыстығын анықтайық. Функция графигімен және x тең а, x тең в түзулермен шектелген фигураны қисықсықты трапеция деп атайды. Бұрыс. X квадрат функциясының алғашқы функциясы 3-тен x-тің 3 дәрежесі. Дұрыс. Фигура қисықсықты трапеция болуы үшін табаны ox өсінде болуы керек. Дұрыс. Аудан куб бірлігімен өлшенеді. Бұрыс. Синус x-тің алғашқы функциясы минус косинус x. Дұрыс. Интеграл табу амалын дифференциалдау деп атайды. Бұрыс. Ox өсінің төменгі жағында орналасқан фигура ауданы теріс болады. Бұрыс. Шектері көрсетілген интегралды анықталмаған интеграл деп атайды. Бұрыс. Бір функцияның шексіз көп алғашқы функциялары болады. Дұрыс. Аудан оң немесе теріс мән қабылдайтын шама. Бұрыс. Енді оқушылар алған білімдерімізді қайталап, одан әрі жетілдіру үшін бірлесіп келесі есептерді шығарайық. Бірінші есеп. Қисықсықты трапецияның ауданын табыңыз. Ол үшін мына қисықтармен шектелген қисықсықты трапецияның өзін тауып алайық. Ол мына штрихталған фигура екен. Енді оның ауданын есептейік. Алдымен x алынған 3 дәрежесі қосылған бір функциясының алғашқы функциясын табамыз. Ол 4-тен x алынған 3-тің 4 дәрежесі қосылған x-ға тең. Ауданын есептеу үшін 4-тен үлкен f алынған 2-ден үлкен f формуласын қолданамыз. Нәтижесінде қисықсықты трапецияның ауданы 2 квадрат бірлікке тең болады. Екінші есеп. Минус x квадрат қосылған 3x қосылған 4 функциясы графигімен, x тең 1, x тең 3 түзулермен және ox өсімен шектелген қисықсықты трапецияны табайық. Ол мына штрихталған фигуралар екен. Енді оның ауданын есептеу үшін минус 1-ден 1-ге дейінгі және 3-тен 4-ке дейінгі кесінділердегі қисықсықты трапециялар аудандарын есептеп алу қажет. Ол үшін алдымен минус x квадрат қосылған 3x қосылған 4 функциясының алғашқы функциясын табу керек. Алғашқы функциясы минус 3-тен x-тің 3 дәрежесі қосылған 2-ден 3 көбейтілген x-тің 2 дәрежесі қосылған 4x-ға тең. Бірінші трапецияның ауданы 1-ден үлкен f алынған минус 1-ден үлкен f формуласымен есептеледі. Сонда ауданы 7/3 1-ге тең. Ал екінші трапецияның ауданы 4-ден үлкен f алынған 3-ден үлкен f формуласы арқылы табылады. Сонда ауданы 2/6 1-ге тең. Нәтижесінде түгел штрихталған ауданды табу үшін манағы табылған аудандарды қосу керек. S1 қосылған S2 тең 7/3 1 қосылған 2/6 1-ге. Ол тең 9/2 1. Сонда ауданы 9/2 1 квадрат бірлікке тең болады. Келесі үшінші есеп. Мына қисықтармен шектелген қисықсықты трапецияны табайық. Ол мына штрихталған фигуралар екен. Парабола тармақтары симметриялы болғандықтан, бұл трапециялар x тең 2 түзуіне қатысты симметриялы фигуралар. Сондықтан оның біреуінің ауданын есептеп алсақ болғаны. Y тең x квадрат алынған 4x қосылған 3 функциясының алғашқы функциясы 3-тен x-тің 3 дәрежесі алынған 2x квадрат қосылған 3x-қа тең. Ауданын есептеу үшін
бірден үлкен f алынған нөлден үлкен f формуласын қолданамыз. Сонда ауданы 1 бүтін 3-тен 1-ге тең. Фигуралар аудандары тең болғандықтан, нәтижесінде шыққан ауданды 2 еселесек, қайсы сызықты трапеция ауданы 2 бүтін 3-тен 2 квадрат бірлікке тең болады. 4-ші есеп. Y-тен түбір астында x қосылған 1, Y-тен 0, X1-тен 0, X2-тен 3, қисықтарымен шектелген қисы сызықты трапецияның ауданын есептейік. Ауданда мына қисықтарды координатлы жазықты салмай есептеуге болады. Y-тен 0 дүзуі OX өсін, X-тен 0 дүзуі OY өсін береді. Ал X-тен 3 дүзуі 3 және 0 нүктесі арқылы өтетін OY өсіне параллель дүзу екен. Олай болса, А 0-ге тең, ал бұмыз 3-ке тең болады. Аудан формасына салып есептеу үшін алғашқы функциясын табамыз. Ол 3-тен 2 көбейтілген түбір астында x қосылған 1-дің 3 дәрежесіне тең. Демек, аудан формасы бойынша S тең 3-тен үлкен f алынған 0-ден үлкен f, орны қойып есептесек, 3-тен 16 алынған 3-тен 2, ол тең 3-тен 14, ол тең 4 бүтін 3-тен 2. Яғни ауданы 4 бүтін 3-тен 2 квадрат бірлікке тең болады. Тік бұрышты координаталар жүйесіндегі бейнесі мынадай болады. 5-ші есеп. Y тең синус x, Y тең 0, X1 тең 4-тен π, X2 тең 4-тен 3π. Қисықтарымен шектелген қисы сызықты трапецияның ауданын есептейік. Y тең 0 дүзуі OX өсі екені белгілі. Функцияның алғашқы функциясы минус косинус x-қа тең. Және A-ымыз 4-тен π, V-ымыз 4-тен 3π-ге тең. Олай болса, графиктерін салмай, бірден S тең 3π бөлінген 4-тен үлкен f алынған π бөлінген 4-тен үлкен f формуласы арқылы ауданын жеңе есептеуге болады. Сонда орнына қойып есептесек, ауданы түбір асты 2 квадрат бірлікке тең болады. Тік бұрышты координаталар жүйесіндегі бейнесі мынадай болады. 6-ші есеп. Y тең x квадрат, Y тең 0, X тең 2, қисықтарымен шектелген қисы сызықты трапецияның ауданын есептейік. Мұнда V-ның мәні 2-ге тең, енді A-ның мәнін табайық. Ол үшін Y тең x квадрат және Y тең 0 қисықтарының қиысы нүктесін табамыз. Яғни, x-тің квадраты 0-ге тең деген теңдеуді шешеміз. Сонда A-ның мәні 0-ге тең. Ал алғашқы функциямыз 3-тен x-тің 3 дәрежесі. Демек, формула бойынша S тең 2-ден үлкен f алынған 0-ден үлкен f орнына қойып, нәтижесінде 2-тің 3-тен 2-ні аламыз. Жауабы 2-тің 3-тен 2 квадрат бірлік. Осы есептегі қисықты трапецияны салып көрсек, шынымен де ол 0-ден 2-ге дейінгі кесінде орналасқан. 7-ші есеп. Y тең минус x квадрат қосылған 2x, Y тең 0, қисықтарымен шектелген қисы сызықты трапецияның ауданын табайық. Формуладағы A және V-ның мәндері берілмеген. Оны табу үшін мына функциялардың қиысы нүктесін табамыз. Яғни, минус x квадрат қосылған 2x тең 0 деген теңдеуді шешеміз. Сонда A-ның мәні 0-ге, V-ның мәні 2-ге тең екенін көруге болады. Ал алғашқы функциясы минус 3-тен x-тің 3 дәрежесі қосылған x-тің 2 дәрежесіне тең. Демек, ауданын 2-ден минус үлкен f алынған 0-ден үлкен f формуласы арқылы есептейміз. Нәтижесінде 1 бүтін 3-тен 1-ге тең болады. Жауабы 1 бүтін 3-тен 1 квадрат бірлік. Тік бұрышты координаталар жүйесіндегі бейнесіне қарасақ, трапеция 0-ден 2-ге дейінгі аралықта орналасқан. Алған білімдеріңізді пысықтау үшін мына тапсырма сіздерге өзіндік жұмыс ретінде беріледі. Құрметті оқушылар, бүгінгі сабағымыз осымен аяқталды.
Қайсы сықты трапеция және оның ауданын табуды тәбір қайталап, оқылықтағы ұқсас есептермен біліміңізді бекітіп алыңыздыр. Сонымен қатар, IT сайтына мына QR-код арқылы өтіп, осы тақырып бойынша қосымша есептер шығарып, тест тапсырмаларын орындап, білімдеріңізді тексере аласыздар. Іске сәт, сау болыңыздар!